Жекелеген терминдерді пайдалана отырып, қоғамға бүлік әкелетіндер бар. Соның ішінде джихадтың шынайы мағынасы не? Енді бұл термин өз кезегінде бәрімізге мәлім, пайғамбарымыздың дәуірінде бір үлкен майдан соғыстан келе жатқанда пайғамбарымыздан бұл неден үлкен джихадтан келе жатырмыз ғой деген кезде пайғамбарымыз негізгі джихад енді болады. Ол өзімен күресу, яғни өз нәпсімен күресу деген болады. Бұл бәрімізге мәлім дүние. Алайда әлгі атқарған неде майданда болу не ол кіші джихад деп көрсеткен болады. Осы тұрғымен қарайтын болса, күніміздегі джихад білім саласы болды. Қалам болды. Оқу білімін өзін көрсете білу болды. Өз кезегінде 20-шы ғасырдағы абайлар болсын, немесе одан бұрынғы ғұламаларымыз болсын, өздерін көрсете білген, өздерін таныта білген өзгелерге. Елін, ұлтын, тілін, мәдениетін өзге халыққа дінімізді таныта білген. Дәл сол секілді күніміздегі джихад ұғымын осылай түсіну керек. Ғылым саласы күніміздегі. Ешқандай қару емес, ешқандай қан төгіс емес, өзгенің көз жасына қалу емес. Алайда өкінішке орай біздің жаңағы жастарымыз айтып жатыр, ғаламтордағы бір тар түсініктің аясында бір термин ғана алып, елімізді, яғни ислам шариғатының аясында өмір сүрмеді деп өзге елге аттанып, ол жақтағы мұсылмандар деп санаған олардың түсінігіндегі адамдармен бірге қосылып, қан төгіп жатқан жай бар. Алайда бұның көп деген мәселелер бар, бұның барын алып келетін болса, исламға еш қатысы жоқ дүниелер. Қан төгіс исламға қатысы, өзгенің көз жасы, тағы да басқа. Осы джихад күнімізде жастарымызға өзімен, яғни әуелі өзінің нәпсісін тәрбиелеу, адам өзін тәрбиелеу, адамдық екендігін, білімге деген құштарлығын арттыру, өзін таныта білу, осы нағыз джихад болмақ.